әртүрлі айтты. Бір жерде нәзір деп айтса, бір жерде садақа деп жатады. Жалпы, қайтыс болған адамның атынан берілетін астың кез келген түрі негізі шариғатта нақты бұйырылмаған жоралғы болып табылады. Бұндай ас беру қосымша жаңағы адам өзінің қалауыменен сауап үшін істелетін амалдарға жатады. Шариғаттың нақты талабы емес. Сондықтан бұл жерде ғұламаларымыз айтады, ас беруде қарапайым болған дұрыс. Яғни ысырапқа жол бермейтін. Әсіресе мысалы үшін несие алып ас берудің өзі шариғатта құпталмайды. Жалпы Қазақстанның қоғамындағы жаңағы несие алудың өзі бір үлкен мәселе. Өйткені несиенің артында оның проценттік жаңағы төлемдері болады. Осының бәрі негізі шариғаттағы бір проблемді үрдіс. Сондықтан ас берген кезде мәйіттің артына сауабы дұрыс жету үшін барлық қарапайым болған дұрыс. Егер несие жаңағы ас беруге шамасы жетпей жатса адам, шариғаттың талабы емес, мысалы асты төкті ас беру. Ол үшін несие алып жатудың өзі дұрыс емес. Тіпті мысалы үшін өзіміз салыстырайықшы, мысалы үшін Алла Тағала парыз еткен бұйырған нәрселер, амалдар бар. Мысалы үшін қажылық, зекет беру. Мысалы үшін қажылық бес парыздың бірі. Адам өмірінде бір рет, егер Алла соған жаңағы дәулет берсе, қажылыққа барып келуіне жететін қаражаты болса, денсаулығы болса, уақыт денсаулығы болса, яғни жан жақты оған жағдайы болса барып келуге бір рет парыз болады өмірінде. Бірақ бұл өзінің оған кететін қаражат, бірақ қаржылыққа кететін қаражат өзінің күнделікті өміріне қажетті қаражаттан тыс болу керек, қарызы болмау керек. Тіпті парызды орындауға, қарыз алуға рұқсат жоқ. Ал енді ас беру сияқты ерікті амалдарда ол мүлде оған рұқсат болмайды. Сондықтан ас берген кезде жаңағы әлгі бәсекеге барып бәленше асты төк тас берді, бәленше жылқы сойды деп, бірнеше жылқы сойды деп қарызданып жаңағы сондай деңгейде ас беремін деп адам егер жағдай болмай жатса, ондай әрекеттерге барып несие алуға шариғат құптамайды. Сондықтан барлық жағдайда орташа болған дұрыс, қарапайым болған дұрыс.